Есебі жоқ дүние, есептелік несіне, келсе жібек жоқ екен. Сол секілді көшінде мұны көріп төлеген атының басын бұрады. Қаршығамен қосылып әңгіме дүкен құрады. Елдің бәрі көшкенде көш қасында өзің бар, Жібекжан қайда кетті деп шешесінен сол жерде қаршыға келіп сұрады. Жібекжан ерте кеткен деп, болжаулы жерге жеткен деп, көшпенен бірге жүргенде бетіме тозаң тиет деп, көк пәуеске күйменен азаннан тұрып кеткен деп, шешесінің сол жерде бұларға берген жауабы. Бұл сөзді естіп кемпірден қаршыға мен төлеген, көштің озып алдынан көшбасшы мен жібектің іздерін көріп шұбырған. Найза сауымай қолынан, жұлдызы туып оңынан, ай мүйізі қошқардың бөрі тартып қоңынан. Төлеген мырза жөнелді. Кеткен жібек соңынан. Енді біліп түйінді, асылы киім киінді. Бағымда Алла ашқай деп, бабаларға сыйынды. Етек жеңін түйінді, жетем деп қашан күйінді. Асықтың ісі қиынды, ат қағылды өкімді. Тұлпардан туған көк жорғат ор қояндай секірді. Омырауда тер көпірді. Ертеңгі күн бесінде қыз жібектің соңынан келе жатқан секілді. Алмас қылыш сартылдап, алтын жүгін жарқылдап, өмілдірік сом алтын омырауда алқылдап, солқылдайды қара жер көк жорға тұлпар басқанда. Ойла жаздап былқылдап, ұршықтай саным бұлтылдап, құйындай шаңы бұрқылдап, төрт тұяқтан шыққан от, шақпақ тастай жылтылдап, құлақ салсаң дыбысы тау суындай сыңқылдап, қолтығынан аққан тер тебінгіде сылпылдап, шамның жанған шырағы, жақынның болмас жырағы. Алты қырдан асқанда, жетінші қырды басқанда, сылдыраған қоңырын естіді сонда құлағы. Шапса балта өтер ме шағырлы таудың тасына, нелер келіп не кетпес ер жігіттің басына. Жүрген жері күнді той, көз жеткізбес ақыл ой, егер сәулең болмаса, қоңырау даусы келген ғой. Күймені көзі көрген соң, көк жорғатты теңселтіп, келді бір жетіп қасына, көк пәуеске күймесі, есігін жапқан түймесі, көрем деп келсе асыға, күйменің алдын оралып, жолығам деп жол алып, қалған кейін қаршыға алдын артын айналып, көремін деп ойланып, маңдайы тасқа тигендей, іші жанып күйгендей, Төлеген мырза толғанып, көшірге келіп тіл алып, сөзді ұғар жан емес, барады айдап қозғалып. Пәуеске үш ат жеккен күймелер ба, салдырған түймелерін жоғарыға. Көшірі ат айдаған сыртында отыр, аулақ жүр келме дейді жақындарға. Кім бар деп бұл күймеде көшірінен бір ауыз болар ма деп сөз аларға. Ішінде ханның қызы ұйықтап жатыр, болмайды оятуға басқаларға. Оят деп көшіріне дыбыстады, көшір айтқан сөзге ығыспады. Қаттырақ оянсын деп сөз қылса да, сөз беріп, сен кімсің деп таныспады. Көрем деп келіп едім қызды қуып, атының басын тартып көңілі суып, жүргенсін өз елімде сәулетіммен, көрмебен бұл қорлықты өзім тауып. Я жақсы, я жаман деп екі ауыз сөз, кетпедім тым болмаса көңіл жуып. Тең едім өз елінде хан затымен, алдымнан өтпеуші еді жан атымен. Бір ауыз сөзге келмей кетіп отыр, жүргенсі бұл да елінде сәулетімен. Төлеген қалды тұрып қыр басында, ар көрді ендеруді өз басына. Сөйлеспей жауап бермей жібек кетті, сол кезде келді жетіп ер қаршыға. Дені сау адам беді мынау жібек, жүрмедің қылып әуре болмашыға. Кеңесіп сонда екеуі басын қосқан, жібектің айтты жайын алдын тосқан. Көрінбей дыбыс бермей жатып алды, айналып қарап едім әрбір тұстан. Көшірі тоқта дебем жуытпады, көрем деп бердім дауыс сонда тұстан. Тоқтатып жауап бермей қапа қылды, қолында жүргендей боп жермен аспан. Қаршыға Төлегенге сонда тұрып, шырағым болма қапа, көңіл бұрып. Дауыстап ешбір жанмен сөйлеспеген далада сөйлесуді олар көріп. Мен өз сөзім сөйлесейін ебін тауып, сөйлеспес көрінгенге келген шауып. Құдайым кез келтірді оңашада, Төлеген шырағым қылма қауіп. Төлеген қаршығаға еріп келген, көшірі атын тежеп сәлем берген. Қаршыға көшіріне тоқтай тұр деп, жібекке сөз басайды келген жерден. Қаршығаның сөзі. Уа Жібекжан шырағым, сөзіме салғыл құлағың. Ұядан ұшқан балапан қанаттарын тарайды. Артық туған атадан әрбір іске жарайды. Жолыңа сенің шырағым, тігемін алтын сарайды. Данышпан адам жалғанның парасатын қарайды. Ақы алып қызмет қылғандай, оны да іске санайды.
Көтергіл бермен басыңды, тап өзіңе лайық, ертіп келдім бір жігіт, жақтырмаушың талайды. Басыңды көтер шырағым, салып құлақ көзіме, дүрі жауһар көзі бар, бал шекердей сөзі бар. Тап лайық өзіңе, талай бекзат көріп ем, маңын жисақ осының жетпейді басқан ізіне. Қаршығасынды көкеңді, қапа қылмай шырағым, бір көрінші көзіме. Сонда жібек сөйледі, сөйлегенде бүй деді. Көке де болмай жерге кір, салмаймын құлақ сөзіңе, күйеуі тауып әкел деп қашан айттым өзіңе. Алжыдың ба көкежан, не көрінді көзіңе? Жолама менің ізіме, екі тайға ұялмай, мені сатып сыртымнан, не бетіңмен сөйлейсің? Көрінбе, жоғал көзіме. Қаршыға тағы сөйледі. Рас менің жібек жан, екі жорға алғаным. Неге айтайын сөзімнің, расын айтпай жалған. Сөз ақырын байқамай дұрыс бекен шырағым, өтірік жанжал салғаның. Екі жорға мен алдым төлегенге дос болып, нан шырағым сөзіме, көңілім рас хош болып. Жолыңа сенің мен келдім, бәйгеге тігіп басымды. Ерте көшіп кеш қонып көрсетпесең өзіңді, тыңдамасаң сөзімді. Қаршығадай көкеңнің еңбегі қайтар еш болып. Сонда жібек сөйледі, тоқтатып атын тежеді. Көкежан, сөзің жарайды, қамқор болып сыртымнан мен өзіне санайды. Қош жорғаны мінгесін, мырзадан сыйлық көргесін. Тыңдасам мен сөзіңді, бір көрсетсем өзімді, алғаның ас боп тарайды. Орынсыз жерге баспаушың, көрібен көке талайды. Мұқтажын жұрттың табарға, еңбегін күшті адамға. Сен жаратып келгенмен, жігітің бізге ұнар ма? Ізімнен қуып жетіпсіз, аңшыдай түскен сонарға. Көкежан ертіп келген соң, көрінбей қалып болар ма? Бұл сөз айтып қыз жібек күймені ашты жарқ етіп, шолпандай туған жалт етіп, амандасып азырақ, көздері күліп жадырап, бірін-бірі көреді, екі бірдей шамшырақ. Қайта жапты күймені, салдырады түймені, балқытқандай жиені, аттай тулап жүрегі. Сондағы жібек тұр еді, қыз жібектің құрметі, халықтан асқан сәулеті, Ләйлі Мәжнүн болмаса. Өзгеден артық келбеті, үш қызы бар қасында. Өз 16 жасында оймақ ауыз құмар көз мейірі қанып тұр, төреген көріп танып тұр, алтын шашпау шашында. Қыз жібектің дидары, қоғалы көлдің құрағы, қыз сипатын қараса, шамның жанған шырағы, гауһар алтын сырғасын көтер алмай тұр құлағы. Қыз жібектің ақтығы наурыздың ақша қарындай, ақ бетінің қызылы ақ тоқтының қанындай, екі беттің ажары жазғы түскен сағымдай, ақ білектің мүсіні ай балтаның сабындай. Оймақ ауыз құмар көз, іздеген қыз табылдай, төсінде бар қос анар, нар ботаның санындай. Өткірлігін байқасаң, ұсталар соққан кетпендей, бір ауыз сөз сөйлесе мұратына жеткендей. Өзі түгіл жібектің өлігін адам өпкендей. Қыз жібекке төлеген көз мейірі қанып тұр, бейне жаншақ шамшырақ, екі көзі жанып тұр, бері нәзік талып тұр, тартқан сымнан жіңішке үзіліп кетпей нағып тұр. Төлеген тұрды мін таппай, кетуге ғиып жөн таппай, кемітуге сөз таппай, іздегенім табылды, арнап шыққан елімнен, құтқарар күн бар мекен, әуре сарсаң күнімнен. Кеткені менің жөн болмас, бір тілдеспей мұнымен, қайырып қарап байқайын, сөйлесер сонда менімен. Ғашықтық кірді жүрекке, сөйлетем деп жібекті, төлеген тұрып сөйледі, басырда басыр-ау, аққада құлпы жасыл-ау, басыңды көтер жібек-ау, төлеген келді қасың-ау, қыз басыңмен алшаңдап, бүйте берме қыз жібек, жұртыңа тиер кесір-ау. Қыз жібектің мінген күймесін, күймеге тағып түймесін, бүйте берме жібек-ау, кесірің жұртқа тимесін. Сонда жібек сөйледі. Олай десең төлеген жаныма жақын келмегін, шақырдыма біздің ел әуре болып жүрмегін. Мен сөйлесем жайымды айтасың бекер демегін. Ағыным судай ағады, халқым малдай бағады, жұртым қойдай қағады. Менің қылған кесірім саған кесір болса да, өзіме майдай жағады. Келіп тұрған жолаушы жақындамай арман қаш, ат тоныңды алағаш, үстімдегі кесірлер саған таман барады. Арқама түскен қолаң шаш, қайдан бір келіп сен жүрсің, қаңғырып елде бір қубас. Шақырсам кел деп жаныма, көңілің сонда толар ма? Шырарсың кеселге, аулақ жүргіл одан да, ат тоныңды олжалап, бас сауға қыл одан да. Төлеген сонда сөйлейді.
Ау қыз жібек, ерке қыз, абайлап қара салып көз, іздедім келдім алыстан, жерің бар мет танысқан. Танысқан жерің болмаса, сен алушы міне біз, жақсыға айтсаң жан еріп, ұғар көңіл шын беріп. Іздеген ерге келдің кез, тасқындап жібек елір ме, жақсыға мысқыл өнер ме, бір тасқынға бір тосқын, бола берме бойы киіз. Іздеп келген төреген мал беріп сен алғанда, қойныңа қол салғанда, не болар еді сонда бұл мінез? Тағы да жібек сөйледі. Жақсы айтасың төреген, сендей әр жерден неше жігіт келмеген. Бәрде айтқан жібек-ау, сен алмасан ба деген. Көбісі келмей шеніме бадара болып жөнеген. Сенде тұрсың алам деп, қойныма қоның салам деп, түскендей көктен төбеден. Келсең келгіл қасыма, тасыма мырза, тасыма, мал беріп алып кетем деп, қайда көрдің төлеген? Бос қызды жатқан осында. Шекер шербет берермін шеті ғынасыңа. Келсең келгін төлеген, келмесең арман кете бер, салармын сәлде басыңа. Желдетіп күймелі арба жүре берді, сөйлесіп бірін-бірі анық көрді. Ұмытпан бұл сөздерің есте болар, атының басын бұрып жүре берді. 5 жігіт кешегіден қалды артында, жайылды болған кеңес ел хақына, көбейтіп жорған алып жолдағы елден, бар ғой деп батаяғы ел салтында. 5 жігіт жылқын айдап келіп қосты, жайлауға жетеміз деп ертең түсте. Қаршыға басшы болып келе жатыр, аралас жылқын айдап еріп көшке. 10 кісі алдарынан қарсы келіп, бұлардың жолын тосып сәлемдесті. Шақырып хан жіберді, алып кел деп, қаршыға неге істедің бекер істі? Сыртынан қызын сатып жолаушыға, өзіңе өзің тіледің өкінішті. Масқара қылып жұртқа бәрімізді, хан қара үлкен кіші кәрімізді. Жібектің хан базарға басын салып, ұялмай бетке түйіп арыңызды. Қаршыға, ойламадың елдің арын, бәрі де кейіп жатыр би мен ханым. Қалдырмай жолаушыңды бірге әкел деп, құтылар қайда барып енді жаның. Жүріңдер көп кешікпей енді ойлана, біздерді ойнап келді деп ойлама. Жолаушың қасыңдағы бірге жүрсін, жалтақтап бармаймын деп енді ойлама. Қаршыға берді жауап келгендерге, келіпсіз кеудең симай арам терге. Айта бар ханға сәлем келеді деп, бәрі рас көрсеткенім өз теңіне. Сендермен сонан кейін сөйлесермін, жүре бер келеді деп ертең ерге. Жетуге бізде ханға асығулы, айта бар келмеді деп бізбен бірге. Кешікпей ертең түсте келіңдер деп, келгендер кейін шауып жүре берді. Жарымы келе сөйлеп ханды жақтап, жарымы қаршығаны келді мақтап, жанында бір жігіт бар күндей күлген, көргесін кете алмадым айналақтап. Жалғанға келе бермес ондай бекзат, көргенде тұра алмадым дәтім тоқтап. Таласып айтып жатыр келе сала, жалғанға ондай сүгірет келмес дана. Мен өзім қаршығаға болдым риза, жібекке көздестірген ондай бала. Айтқандай ертең түсте келіп қалды, жылқыны өрістетіп айдап салды. Жиылған қырбасына кеңес құрып, таниды ер қаршыға би мен ханды. Отырған хан алдына жалғыз бар деп, жанына ергізбеді ешбір жанды. Төлеген көп жиынға келді жетіп, беруге ханға сәлем бойы бекіп. Япырмау, кешегі айтқан осыма деп, шалдардың төлегенге есі кетіп. Төлеген берді сәлем күндей күліп, хан мен би жүзі жылып көңілі сүйіп. Хан отыр ширақ жүзбен ортасында, біреуі берген жауап сөзін түйіп. Сәлемін ғалайк алдық жаным балам, жүріпсіз ат терлетіп бәрін тамам. Көрген жан сәулетіңе таң қалғандай, сапарың қайырлы етке хақты қалам. Келіпсіз жолаушылап алыс жерден, сөйлей тұр сөзің тәуір шырақ қанам. Біз келдік, еліңізге бір себеппен бір сұлу елден іздеп талап еткем. Ауылын сырлы байқан іздеп келдім, сөйлесіп көріп едім қыз жібекпен. Жібекпен кешегі күн болдым таныс, сөйлесіп кетіп еді шәлкем шалыс. Ауылын сол жібектің іздеп келдім, келсеңіз жақын деп еді, емес алыс. Осындай сөздеріміз болу анық, қаршекем болған сөзге әбден қанық. Келемін ат сабылтып соның үшін, сөйлесіп кетіп еді қолымды алып. Біріне бірі қарап отырған көп, сөйлеп тұры бір тайынбай жүзі жанып, баланың сөзін байқап өзін көріп, сөйледі сырлы байқан, көңілі танып. Кешегі айтқан жігіт осы екен, қаршыға жан ашыған досым екен. Кешегі қаршығаны жамандаған, көп дұшпан көре алмаған қасым екен. Жібек жан төлегенді көрген екен, шырағым енді өлмесін білген екен. Ризамын қаршығаны не қылса да, кемітпей құрбысына жүрген екен.